Елорда төрінде Солистер Академиясы мемлекеттік оркестрі қала тұрғындары мен қонақтарына дүниежүзілік итальян тілі апталығы аясында жаңа концерт ұсынды. Солистер Академиясы мемлекеттік оркестрімен бірге сахнада белгілі итальяндық пианист Джулиано Мацаканте өнер көрсетті. Концерт бағдарламасына шетелдік композиторлардың үздік классикалық туындылары енген. Талғампаздың дарман Фрэнс Лист пен Антон Брукнер сынды белгілі композиторлардың шығармаларын тыңдай алды. Айта кетейік, шара Италия елшілігімен бірлесе ұйымдастырылды. I'm very happy to be for first time in my life in this wonderful country. And it looks so great and so powerful. Бұл менің Қазақстанға жасап отырған алғашқы іссапарым. Бұл елге келгеніме өте қуаныштымын. Мұндағы көрерменмен жүздесу үлкен қуаныш. Дирижер де жақсы, оркестр де тамаша. Бұл сахнада өнер көрсету маған үлкен ләззат сыйлайды. Оның ішінде Брукнердің симфониясын ойнап жатқандығымыз мен үшін үлкен маңызға ие. Жалпы қазақстандық оркестрмен бірге өнер көрсету мәртебе деп білемін. People here are very emotional. And so the connection between us, me on the stage, and people in the audience and the orchestra can be really great.